Алло, қалайсыңдар? Бүгін біз War Legends'тің классикалық кампанияны толық өтеміз. Безумный. Бұл үшінші бөлім жеке. Кәдімгідей. 92% өтілген. Ровно үш бөлім алып қалғанмын. Міне, мына бестен бастайық. Загрузка, приграничный кормители пламени. Понятно. Тез-тез қылышын шақырайық. Ой, сойынды ұтайық. Тоқта, тоқтап тұр. Қазір сен видеодағы ең қызықты моменттердің бірін көресің. Бля, жетпей қалды, чуть жетпей қалды. Мына найзасы бар, алады. Ооо, үшеуін жоқ қылып жібердік қой. Бір десе үшеуін. А, төртеу ма? Төртеуін на колени алып тастағансың ғой. Так. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Қолдасын дейік. Так, барып секіріп, бір кесе ұрып тастаған. Секірмей қалды. Қалайша да бәрі. Оп, секірді. Хоп, хоп. Қалпа жоқ, қалып кетші, неге болмай қалды? Болмай қалды, болмай қалды, болмай қалды. Так. Өме, келіп жатыр ғой арам десе. Так, так. Вообще. Да, бір удар бұл, бір удар, бір удар. Так, бүйтеміз енді. Не істейтін жатырмыз? Барып секіріп, барып қалпа секіріп. Не, негізі болмайды екен, ана жарылатын капитан шақыра салайыншы, что-то сол оңай болады ғой. Капитан шақыра саламыншы. Сол оңай. Капитанмен ойнаған оңай болайын деп тұр ғой маған данный момент. Алтын әскер шақырайын ба? Қалай ойлайсыңдар? Плотный элитный әскер шақырайын ба? Магазинге кіріп. 500 алмаз. Призывает группу элитных солдат дейді. Бір найза аттан бәрін жақ қойып ойлайсың ба? Қазір қараңдар. Так, чуть-чуть. Так, мына түсіріп қояйық, болды. Қараңдар. Отқа, лаваға ма, не бәле? Қазір көреміз. Да damn! Так, бля. Ке. Ей. Қара берейін өзім қорғап. Ой, я, та, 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 та. Е, мынау, арам емес еще. Болды, болды, дұрыс. Ке. Жарылыс, жарылыс, түш, жарылыс, түш, түш. Не, біраз жоғалтып алдым ше. Біраз емес. Көп жоғалтып алдым. Қайттық. Найзасын алайыншы, найзасы бар ана. Атып қалайын, қайтарын. Ой, жетіп қаламын. Кешсін. На. На. Үй, на, жарып кеткенсің. Ой, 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 че за жарылыс болды мынау? Е, мынандай көп шығатын бе еді негізі? Интересно маған. Өлмей қалды. О, өлмей қалды. Керемет. Бля, жетпей қалды, чуть жетпей қалды. Мына найзасы бар, алады. Ооо, үшеуін жоқ қылып жібердік қой. Бір десе үшеуін. А, төртеу ма? Төртеуін на колени алып тастағансың ғой. Бля, найза атып арқасын, басын жарып жіберейін ба? Бастан жарып жіберейін ба? Косой десе косой болып қалмай. Мәш. Үшеу ғой бір десе. Кетші. Тоқташы. Садақшың что-то ұнамай жатыр маған десем, сенесің ба? Хүппим, хүппим, хеп, жарылыш. Ей, ей, өлші десе, қайсысын болса да. Бабам. А, өзім де өліп қалдым ба? Бопты, бопты, бопты. Е, төртеу, төртеу, колени алып тастағанымыз айтсайшы. Бабам, блядь. Шу, бопты, мәш. Бам. Победа ғой, победа. Ебать, төртеу жарып жіберген әдемі бұл негізі. А, вот. Екі өлмей қалды. Так, сен білемін, қазір қинайсың сен, ебан, жаман қинайсың. Так, қалай ойнасам болады оларға қарсы? Так, тағы да капитанды қолданамын қазір, ну, просто уақыт созамын да. Кән, көрейік, уақыт созамын қазір сосын. Алдымыздан. Опасно, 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 ата, ата, ой, ой, ата, ата, ата. Ну, негізі қазір нападаға шығатын болсам, маған хана, ол, хана. Хана деген дұрыс ма? Уй, блядь, жаным шығып кетті, көріп кетті. Э, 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 ойнамайды, ойнамайды. Э, э. Блядь, мына зомбині шығарып жатыр енді. Алыстан ататын бет жүгіретін еді. Е, бопты, бәрі көреміз қазір алдына барып көрейік. Уф, мына қорқып жатыр, қара нәрсе, алдына жүріп келіп жатқан. Ай, бе, өлмейді екен ғой бұл. Найза бар десең өлтіре ма деп едім сені. Ат, ұр, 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 ұр. Өліңдерші біреу болсын, ей. Өл, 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 біреу болсын, өл, біреу болсын, өл, біреу болсын, өл. Тез, тез. А, өлді. У, жарылып кетті бәрі өзімен өзі. Бұл екінші стадиясы бар ғой, өйстіп жерге жататын, а? Нормально, нормально. Все, нормально, жарып жіберді вообще. Қазір найза, найзаны, найзасын жарайықшы, что-то. Не, это просто ата бар да, барып ұрайын десіп, барып қидап тастайды да. Ей, что, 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 пам! Ата, қырылдың ба? Сіздікі қырылмапты. Е, мынау қалай ұрады? Қалай қалай ұрады? Ей, тоқта, тоқта, ойнап айттым. Мына қараңдар, найзасы барын аламыз да. А, көтер, ей, көтеріл. Көтеріл. Мына жақта өтіп кетуге тура келді. Сен бірге шер. Ой. Ой, ұрды. Дем, бәрін жарып жібергенсің ғой, атакта не деп баттың сен. Мыналардың бәрін қамаған найзалар. Сені қинамай. Жоқ қылып жіберейік. Өзімді қинамай ақ қояйық. Бі-бі. Мә саған. Бам! Әшейін жарылыс болды ғой бұл. Че за жарылыс? Кайф өлейін деп. Өсін. Бұның уы бар да, просто тие салайын. Тие салайын десең, бір оны тиіп кетсең, бәле өйстіп. У, жарылыс зор болды. А, мына болып кетті, мына толпа болып кетті. Енді жатып жатыр. Удар. Біреу өле салсын. Болды. Бітті. Уф. Кеттік. Мына шашамыз. Бірінші удар. Негізі мынау көк скин сатып алу керек, у болмайтын. Дәл дәл қазір қиын болады да. Дәм. Міне, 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 мынау мынаны ұрып алайын. Уф, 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 опасно, опасно, опасно екенсің. Че сен. А, болды, осы жер ортасына барып өзі шығады. Достойно, рахмет, жарылып кеттің хотя бы. Так, рахмет, жарылып кетті хотя бы, нормально жарылды. Алайық та, қинап отырып бүйтіп найзасын атсай. Атсай найзаңды. Атсай найзаңды. Мына жарылыс қанша болады екен? Оны қысып қойып тұр. Ой, бұл. 670 те нормально негізі вообще. О, 400 тиді, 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 самый главный тигізіп алды. Ох, жарылыс, жарылыс, жарылыс. Кән, кән. Болды ма? Болды, онда тесте шашып тастайық. Победа, победа жасап тастадым, победа. Новые достижения. 100 рекпент points бойцам, короче. Последний рубеж. Последний, последний. Соңғы. Финальный. Решающий. Не дейді? Историяда қалатын бой ғой, короче. Негізі бағана бар төрт гигант келген болмай кетті ше. Жаман көп болып кетті, бода да көп келетін жерлер. Ой, потом по плану өмір сүрдім, короче. О, пилка маған ба дей ма? Так, так, так. А, болды, так, так, так. Опа-на. Что-то по плану болмай қалды. Енді напада келмесе болды. А, болады, келеді ғой. Капитонды аламыз. Қатып жақ қылып жүрмін, жарып жүрмін. А, ана көтермейді да, бір удар ғой. Бö, кетіп барды. Болар, болады, кетті. Ой, толпа, о, толпа, толпа, басқа не? Ал, ал, и ал. Бомба ғой, бомба, зато жарып кеткен. Кел, кел, кішкентай сен өтіп жүрсің, саған әлі жетеді. Әке, как раз. Несе? Как, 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 кел, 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 кел. И бам! 80, сен болмай кетті, что-то мен таяқ жеп қалдым дегендер, кішкене көмектесіңдер. Ча, саған гигантқа тиді. Ат, ал, гигантқа атыңдар. Ат, ат. Мелкийға тиді. Мелкий. Ой, бұл мен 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 өтіп кетейін, самый главный мен өтіп кетейін. Е, мен қалай атайын ана? Атшы, найзаны. Ат. На, на, жарылыс, жарылыс. Кеттік, кегімізді аламыз. Ей, тоқта, кегімізді аламыз дегенде. Ала берейікші кегімізді, қайтарып жібермей. Ду, жатсы. Ду, и ду. Так. Е, жоқ, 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 напада, напада, қандай найзасы бар, қалай. И қырылып тастаңдар осы жерде, короче, тазалап тастаңдар деген айтыңдар. Ой, у. Мен қазір ұрсын. О! Еба, акула болса келді, келді. Әлі бұл баста қалай аталатынын білмеймін, біз акула деуші едік. Е, әлі осы удармен полный әскерің жоқ қылып жіберді ғой. Нихуя. Енді сенде напада, мына мына болмайды. Қанша урон алады? Оф, метр, километр ұшырды ғой, бір удармен. Ойбай! Чё за, чё за, чё? Ебой, қалай қалай сен өзің? Чё, опасныйсың ғой, неге сен чуть-чуть тұрмасақ? Мен әскер ұстап кетейін деп жатырмын ғой. Ебай. Оп. Қазір бір жыл өлетін еді екеуі. 1900 алып жатыр. Мына еще әлі де, ебать, жаны қанша соншама? Қазір 1900-дің өзіне екеуі алып, мынадан мың бір бәле, мыңнан көп ғой осы. Где-то 300, 300, 3000, 4000 ғой, короче, примерно сондай болып тұр. Ұрып ұрып жатты. У, анимация, анимация. Тап қаламыз. Кән. Күтейік. Тап-тап етеміз. Рот, сука. Рукан, короче говоря. Не деп жатқан. Поздравляем! На мотор свободно. Сложность безумная. Время 72,23. Оф, total время 175. У, алмаз берді. 3000 алмазымыз бар. Ой, блин. У, міне. Не берді? Болма? Ма? Оружие не көтеріп, бес көтеріп тастайық. Болды, готово. Бітті. 100% компанияны өттік. 100%. Міне. 100%. Обычно, сложно, безумно. Негізі тез өтуге болады по идее. Бітті осымен, жеге. Ұттым мен, короче. Ойын біттім десем де болады. Қандай ойын түсірейін? Соны айтып кетіңдерші комментке.